Еліміздегі жоғары оқу орындарын үздік тәмамдаған 10-ға жуық түлек аймақтағы мемлекеттік қызметке конкурссыз қабылданды. Бұл әдіс жастардың өңірге оралып, білікті жаңа буынын қалыптастыруға сеп болмақ дейді мамандар. Осыған орай жастарды мемлекеттік қызметке тарту мақсатында жәрмеңке өтті. Мұнда әкімдіктегілер келушілерге бос жұмыс орындарын ұсынды. Айта кетейік, қазіргі таңда өңірдегі мемлекеттік қызмет саласында 80-ге жуық бос лауазым бар. Жәрмеңкенің мақсаты ол жастарды ақпараттандыру. Әрине, соның арқасында мемлекеттік қызметке шақыру болып табылады. Қазіргі таңда біздің облысымызда 79 бос лауазым орын бар. Ол облыстық әкімдіктің басқармаларда, аудан қала деңгейінде, сонымен қатар біраздары осы ауылдық деңгейде. Сондықтан да мамандарына байланысты, осы саладағы салаға байланысты азамат мамандар болатын болса, оларды біз осы мемлекеттік қызметке шақырамыз.